Қазақ даласы, кең байтақ өлке, тыныштықты бұзған тек домбыраның қоңыр үні. Осы үнде халықтың мұңы бар, осы үнде халықтың арманы бар, ал сол үнді жүрегімен жеткізген күйші. Ілияс Жансүгіровтің Күйші поэмасы қазақ әдебиетіндегі өнер құдіретін терең бейнелеген ерекше шығарма. Бұл поэма бізді өткен заманға жетелейді. Хандық дәуір, билік пен зорлық үстем болған уақыт. Бірақ қандай қиын кезең болса да, халық рухын өшірмеген бір күш болды. Ол өнер, ол күй. Поэманың басты кейіпкері жас күйші. Ол домбыраны қолына алғанда бүкіл дала үн қатады. Күйші үшін күй жай әуен емес, күй жан сыры, күй халық тағдыры, күй азаттықтың үні. Бір күні күйші хан ордасына келеді. Оның өнері елді таңғалдырады. Домбыраның әрбірінің тыңдаушының жүрегіне жетеді. Қатал жүректер жұмсарады, өйткені шынайы өнердің алдында бәрі тең. Поэмада тек күйші тағдыры ғана емес, адамның ішкі сезімі де терең суреттеледі. Махаббат, мұң, сағыныш, арман бәрі күй арқылы беріледі. Күйші поэмасы оқырманға маңызды сұрақ қояды. Өнер адамды өзгерте алады ма? Ал күй жүректі сөйлете алады ма? Жауабы иә. Ілияс Жансүгіров поэма арқылы қазақ халқының ұлттық өнерін, домбыраның қасиетін ерекше көрсетеді. Автор сөзбен сурет салады. Оқыған сайын көз алдыңа кең дала, жерігат, хан ордасы, күй тартқан күйші елестейді. Бұл шығарма тек әдеби туынды емес, бұл халық рухының айнасы, қазақтың тарихы мен мәдениетінің көрінісі. Күй ғасырлардан жеткен үн, ал күйші сол үнді болашаққа жеткізуші. Бүгінде де бұл поэманың маңызы жоғалған жоқ. Өйткені өнер әрқашан адам жүрегіне жол табады. Егер сен қазақ әдебиетін сүйсең, ұлттық өнерді құрметтесең, терең мағыналы шығармаларды бағаласаң, онда Күйші поэмасы саған ерекше әсер қалдырады. Күйді тыңда, сөзін сезін, өнердің шексіз құдіретін бірге аш. Ілияс Жансүгіров сөз өнерінің шебері, ал Күйші поэмасы қазақ әдебиетінің мәңгілік мұрасы.